Арма көрермен, мен Мунира Думан. Қазақстанда бар шалттардың бір атаның баласындай тату-тату өмір сүріп жатқаны біздің басты байлығымыз деп түсінемін. Бүгінгі бейне блогым еліміздегі Корей диаспорасы жайында болмақ. Бүгінде Қазақстанда Корей ұлтының төртінші ұрпағы өмір сүріп жатыр. Олар қазақ таласын өздерінің тарихи отаны санайды. Этностың 100 мыңға жуық өкілдері арасынан кейінгі 50 жылда өзге мемлекеттерге көшіп кеткені жоқтың қасы. Бастапқыда корейлер мұнда күріш шаруашылығын өркендету үшін Совет үкіметінің арнайы шақыруымен көшіп келді. Бұл Жапон өктемдігі мен тайфуннан кейінгі ажарлық салдарынан мыңдаған корейлердің қиыр шығысқа ауа көшкен кезеді. Ал 1937 жылы корейлер Орта Азия мен Қазақстанға жаппай жер аударыла бастады. Қазір Қазақстанда 16 Корей мәдени орталығы, Корей Ильбо газеті, Корей театры бар. Сондай-ақ қауымдастық болашағынан үміт күттіретін талантты жастарға АКК Networking жобасы арқылы қолдау көрсетіп отырады. Этникалық корейлердің бизнес-клубы жұмыс істейді. Оның құрамында түрлі компания иелері және топ-менеджерлер бар. Кәсіпкерлік бастамаларға Корей Республикасы тарапынан айтарлықтай қолдау көрсетіліп тұрады. Мысалы, өткен жылы пандемияға қарамастан, екі ел арасындағы тауар айналымының көлемі 4 миллиард долларға жетті. Корейлер еңбекқор әрі ізденпаз халық. Қазақстандағы корейлердің бүгінгі жай-күйі туралы диаспора өкілдерінен сұрап білейік. Бір, екі, үш, төрт. Дұрыстап жасаң. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жарайсында бастап қалып. Сәлеметсіз бе, сіздерге қарап менің де жаттығы жасағым келіп кетті. Сәлеметсіз, қош келдіңіз. Дене шынықтыру пәні мұғалімдердің арасында шығармашылық байқауға қатысатындай, әдебиетті терең білетіндер көп емес. Онда да байқауда абай өлеңдерін таза қазақ тілінде жатқа оқып, жүлделі орынға ие болатындар жоқтың қасы. Ал Тимур Пактың жөні бөлек. Ол қазақ халқының мәдениетін жан тәнімен жақсы көретін, құрмет тұтатын азамат. Абай, қалың елім, қазағым, қайран жұртым атты шығармасында бас-басыңа би болған өңкей қиқым дейді. Бұл дерт қазақтың басынан қашан арылып еді? Тимур Пак өмірін спортсыз елестете алмайды. Ол шәкірттерін барлық нормативті мүлтіксіз орындайтын деңгейге жеткізумен қатар, мектептегі дене шынықтыру пәнінің форматын өзгертуге тырысып жүр. Балалардың спортпен сабақтан тыс уақытта да айналысуына жағдай туғызу үшін, ол тіпті мектеп жанынан тегін үйірме ашуға да себепкер болды. Тимур, қазіргі кезде телефонға құмар балаларды спортқа тарту оңай емес қой. Бірақ сіздің оқушыларыңыз бос уақытында спортпен айналысады екен. Мұның сыры неде? Мұның сыры оқушылармен жұмыс жасауда деп ойлаймын. Себебі, бірінші мен оқушымен, мысалға үйірме болсын, қандай да бір сабақта болсын, оқушыларымды шақыру, сұхбаттау үшін бірінші қыз балалардың ішкі сырын, жан дүниесін біліп аламын, соған қарай жұмыс жасаймын. Мысалға біреулердің тұйық болады, біреулер ашық болады. Сол қыздардың мінез құлқына қарай мен қадам жасаймын. Және ата-аналармен жұмыс жасаймын көбінесе. Ата-аналары өз ұл қыздарының мінез құлқын біледі ғой, сол кісілерден сұрап біліп аламын. Мысалға мына қызыңыз мысалға қатты сөйлеп қойсам қалай болады деген сияқты. Ол ата-аналар сол кезде осындай қадам жасасаңыз дұрыс болады ағай деген сияқты. Ата-аналар қуанып, себебі мен звондағаннан кейін мұғалімі звондап, себебі олардың балаларының, ұл қыздарының дені сау болған. Қандай ата-ана қаламайды, барлығы қалайды мысалға. Мен де қалаймын өзімнің бала-шағамның дені сау болған. Президенттік тест үйірмесіне оқушыларымды дайындаймын. Ол оқушыларым, ағай, ләжі болса таңертең келіп, дайындалайықшы деген ұсыныстар береді маған. Мен оларға айтам, енді мектеп ашылмайды, бірақ ондай кездерімізде болды. Жарысқа қатысатын кезімізде таңертең келіп, мектепті өзім ашып, оқушыларым дайындалған кездерде болды. Және менің оқушыларым өткен жылы президент тесттен
ұлттық мектеп лигасына 16-17 жас аралығында 186 мектептің ішінде 3-ші орынды жеңіп алды. Алла қаласа, 3-ші орын емес, 1-ші орынды алуға мен атсалсам. Менің ұстаным өзіне сенімді болу керек, және де көп жаттыға білу керек. Менің жетістігімнің сыры осы. Ал отбасыңызда қалай? Өз балаларыңыз таңғы сағат 6-да тұрып жүгіреді ме? Болашақта жүгіреді деп айта аламын. Себебі менің балаларым қазіргі таңда кішкентай. Олар Құдай қаласа, үлкенім осы мектепте 0-й класына келеді. Қызым Пак Асима деген қызым. Одан кейін Пак Арсен ұлым 3,5 жаста. Одан кейінгісі 1 жаста. Алла қаласа, 4-сін күтіп жатырмыз. 2016 жылы денсаулыққа байланысты әкем, анам және мен деген жарыс өткізді. Әйелім және қызым ол кезде 7 айлық еді. Қызымды қолымызға отырғызып, сонымен жарыстық. Қорықпай, бас жүлде алдық біз жарысқа қатысып. Тамақ жейсің ба? Тамақ жейсің ба? Мы переведем как? Константин, ана оқыңызша. Қайырлы таң. Жақсы. Осыдан 3 жыл бұрын Қазақстан корейлері қауымдастығында ауыз түйіс болды. Нәтижесі жаман емес. Тізгінді қолына алған жас буын жұмысқа құлшына кірісті. Олар аға буын аманаттаған іске адал болуды парыз санайды. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Қайырлы таң. Қайырлы кеш. Корей қауымдастығы алдағы уақытта Қазақ Корей университетін виртуалды қызмет көрсететін Кореосарам музейін ашуды жоспарлап отыр. Ал мемлекеттік тілде Корей ұлтының өкілдері арнайы әдістеме арқылы кез келген орталықтан үйрене алады. Константин, сіз де қазақша үйренуге бел байладыңыз ба? Е, мен қазақ тілін енді үйреніп бастадым. Осыдан тура жарты жыл бұрын біз Қазақстан кәрістерінің қауымдастығында қазақ тілін үйренудің жаңа әдістемесін іске қостық. Біздің онлайн сабақтарымызға қатысушылардың басым бөлігі ересектер, шамамен 30 жастан асқан адамдар. Олар саналы түрде мемлекеттік тілді үйренуді қолға алып, барынша ден қойған. Себебі қазақ тілін меңгерудің артықшылығын түсінеді. Кәсіби, іскер ортада мемлекеттік тілдің қаншалықты маңызды екенін біледі. Қазіргі таңда біз республиканың 7 аймағын қамтыдық. Атап айтсақ, біздің әдістеме бойынша Нұр-Сұлтан, Алматы, Алматы облысы, Атырау, Павлодар, Өскемен, Қостанай тұрғындары үйреніп жатыр. Онлайн сабаққа қатысатындардың жалпы саны 150-ден астам. Әрине, күн сайын студенттердің саны артып келе жатқаны қуантады. Алдағы уақытта бағдарламамызды мүмкіндігінше көп адамдарға жеткізсек деген ниетіміз бар. Сіз құрастырған тіл үйрету әдістемесінің ерекшелігі неде? Наверное, об особенностях нашей. Біздің әдістеменің ерекшеліктері туралы Диана ұстазымыз айтып берсін. Иә, әрине, мен қазір сізге барлығын айтып беремін. Ал сіздер, достар, осы сөздермен қысқа сөйлемдерді құрастырыңыздар. Біздің міндет қысқа уақыт ішінде 5 айда ауыз екі сөйлеуге үйрету. Сол үшін біз әдіскерлер жиналып, сөздік қорды байытатын типтік диалогтарды құрастырамыз. Сәлемдесу, танысу, жөн сұрау, дүкендегі заттардың атын атау деген сияқты күнделікті сөздерді жаттаттырамыз. Қатысушылардың курстарыңызға көзқарасы қандай? Біз оларға курс біткеннен кейін де қазақша көп сөйлей беріңіздер деп айтамыз. Сонда ғана тілді жақсы меңгересіздер деп айтамыз. Қазақ тілін өзіңіз қалай үйрендіңіз? Менің анам қазақ. Оның үстіне мен өзім қазақ мектебін бітірдім. Сондықтан мен бұрыннан қазақ тіліне жетікпін. Қазір мен Абылайхан атындағы университетінде оқимын. Сол жерде корей және ағылшын тілдерін оқып жүрмін. Жақсы екен. Мен де көп тіл білсем деп армандайтынмын. Тілді тез үйрену үшін не істеу керек? Біріншіден, сөздер мен сөз тіркестерін көп жаттап жүру керек. Екіншіден, сол тілде көп сөйлеуге тырысу керек. Фильмдерді көріп, музыканы тыңдаңыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қалай ұйықтадың? Жақсы. Күнің сәтті өтсін. Рахмет. Әдеби байқауларда сіз үнемі бас жүлдеге ие болады екенсіз. Жалпы қазақ әдебиетіне қызығушылығыңыз қалай басталды? Бала ұрсақтан басталды. Бірінші айта кетсем, мен өзім Мақтарал ауданында 28-ші Сарыарқа орта мектебінде оқыдым. Сол кезде оқып жатқан кезімде 7-ші сыныбымда
Нұрлан Есентаев деген қазақ тілі әдебиетінен мұғалім болатын жаңадан келген. Сол кісі менен талантты көрді ма? Мектеп кезінде Абай шығармаларынан жарыс болатын мектеп аралық. Сол жарысқа Тимур сен дайындаса қалай болады? Ол үшін сен Абай шығармаларын жаттап, дұрыстап, орындап үйренуің керек деді. Сол маған ұсыныс тастады. Мен ұсынысын қабыл алып, дайындалдым. Ол кісі маған үйрететін, жоғары дауыс алатын кезде жоғары, төмен алған кезде төмен, мысалы, дауысты жоғары, төмен, ол жерде де өзінің айтатын дұрыс, өзінің шарты болады. Сол дұрыстап маған үйретті. Содан мен алып, жаттап, ары қарай маған ұнай бастады. Мен жарыстарға қатыстым. Енді бірінші қатысқан жарысымда бас жүлден алдым деп өтірік болып кетеді. Бас жүлден алдым десем, себебі енді бастап жатқан кезім мектепте. Ол кезде енді мен өзге ұлтпын бір жағынан. Мынау қазақ тілінде Абай Құнанбайұлының шығармаларының өлеңін айтып жатыр, қандай керемет деп таң қалды. Сол жерде отырған қазақ әдебиет танушы апайлар болады ғой енді. Сол кісілер таң қалатын. Молодец, кореец баласы осындай жарайсың. Қолдау көрсетіп, басында дірілдеулер де болды, аяғым дірілдеп, ұмытып қалған кездерім болды. Сол жерде отқан бағанағы ұпай беретін апайларымыз маған қолдау көрсетіп, ары қарай айтып жіберіп, бір екі солай қобалжулар болған. Одан кейін сосын үйреніп, осы мектеп аралық байқауларға қатыстым, ары қарай дамыта бастадым, сосын орын ала бастадым, бірінші орын алдым. Одан кейін аудандардан да ұсыныс түсе бастады әкімшілік арқылы. Тимур, осы Жетісай қаласында, мен Қызылқұм ауылында тұрамын өзім, сол жақтан ұсыныс түсе бастады. Сіз Жетісай қаласында осындай Абай шығармаларына өзге ұлттар арасында жарыс байқау болатын болды, сіз қатыссаңыз деп. Сол байқау, ол байқауларға да бір 3-4 рет қатыстым. Ол кезде енді керемет жүлделі орындар болған. Сол орындарды бас жүлдені жеңіп алып, марапаттарға ие болып, сыйлықтарға ие болып қайтқан жөнім бар. Осы 2019 жылы карантин кезінде Шығыс Қазақстан облысында жарыс байқау өткізілді. Ол кезде әр өзінің, мысалға, әдебиет танушы, режиссер дейді бағана, әр ненің маманы отырды, онлайн түрде жарыс болды. Ол кезде мен осы Шымкент қаласының атынан қатыстым. Маған тілдерді оқыту орталығы ұсыныс тастады. Тимур, сені осы жарысқа тура келіп тұрсың, қатыссаң. Шымкент қаласы үшін және де осы Қазақстан үшін ешқашан еңбегімді аяған емеспін, және де ары қарай да аямаймын. Қатыса берем, абыройын асқақтатсам деген ниетім бар. Осы бағана Шығыс Қазақстан облысында ұйымдастырылған жарыста мені сол тілдерді оқыту орталығы дайындады. Мектептен де ассамблеядан жан жақты көмек көрсетілді, дайындық болды. Және тілдерді оқыту орталығы бағана маған Абай Құнанбайұлының бағанағы Абай жолы романынан үзінді, осы Әзіл Сықақ театр бар бізде. Сол Әзіл Сықақ театрына алып барып, мимикалық және де осы камерада қалай жұмыс жасау, себебі біз онлайн өттік қой. Сонымен маған Әзіл Сықақ театрында аға үйретті. Мен сол үйренгенім барлық уақыты маған 20 күн кетті дайындалуыма. Барлығын меңгеріп, бас жүлдені иемдеп алдым. Сол кезде қандай қуаныш болды. Мектебіміз де қуанды, және тілдерді оқытып, барлық Шымкент қаласы қуанды деп айта аламын. Әкімшілігі, себебі Шымкент қаласы республикалық байқаудан бас жүлдені алып, қабылдады өзге ұлттар арасында. Кез келген жанның өмірлік ұстанымына айналса, ақ жолдан адастырмас темір қазық болатын ғұмырының соңғы жылдарында жазған 45 қара сөзінің әр қайсысы адам өмірінің рухани қазынасы емей, немене? Бәрекелді. Бәлкім сіз Абайдың өлеңдерін бізге оқып бересіз? Әрине, оқып берейін. Абай Құнанбайұлының 8 аяқ өлеңі. Қабыл алыңыз. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп, қайырған, толғау 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең, өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақыра,
ала алмас, қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ, ойға олақ. Басында мұй жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішілкерден наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда ғайрат, ойда көз, болмаған соң айтпа сөз. Ай, бәрекелді. Болашақта жетістіктеріңіз көп болсын. Сізде сияқты азаматтар елімізде көп болсын. Рахмет. Міне, дене шынықтыру мұғалімінің қазақ әдебиетіне деген ықыласы осындай. Тимур, мұнымен тоқталмаймын. Әдеби шығармаларды оқуды алдағы уақытта да жалғастырамын дейді. Жамбыл Жабаев посвятил воспеванию лучших человеческих качеств. Корей музыкалық театрының құрылғанына келесі жылы 90 жыл толады. Еуразия құрылығымен Корей жарты аралының миллиондаған көрермені оның репертуарындағы спектакльдер мен концерттік бағдарламаларды сүйіп тамашалайды. Шығармашылық ұжым қазақстандық авторларды Сеул тұрғындарына таныстыратын Жібек жолы фестивалінің тұңғыш ұйымдастырушысы. Тулаған аққан бұлақ тасқынында асаудай ойнақсалар балық шолпып. Евгения Юн өнерлі отбасынан шыққан. Атасы композитор, әжесі актриса, әкесі кезінде театрдың музыкалық жетекшісі болған. Евгения да жан-жақты актриса, ол бимен, музыкамен айналса. Евгения, бұл өлеңі менің өмірім деп аталатын поэтикалық спектакль ғой? Ақын өз басынан өткен, ауырпалық қатылы оқығаларды ешбір қоспасыз, шынайы дәлме-дәл жеткізеді. Жамбыл жырларын оқу арқылы біз ата-бабаларымыздың небір ауыр кездерді бастан өткізгенін білеміз. Бірде маған күлемі ұзақ өлеңді 1-2 сағатта жаттап алу керек болды. Ол кезде тіл байлығым нашар болатын. Соған қарамастан намысқа тырыстым. Спектакль біткенде қазақшамның едәуір жақсырып қалғанына риза болдым. Атадан балаға жалғасқан өнерді әр ұрпақ өзінше байытып, өзінше дамытуға тырысады. Осы тұрғыдан алғанда сіздің де нақты жоспарларыңыз бар шығар. Өнер қонған әулеттен шыққаным үшін тағдырыма ризамын. 4 жасымнан бастап 7 жыл бойы Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Ким Рим Айвановнадан халық биін үйрендім. Кейін заманауи бимен айналыса бастадым. Менің арманым классикалық қойылымдарға би тілімен жан бітіру. Сондықтан көп ізденіп, түрлі республикалық және халықаралық байқауларға қатысамын. Кей-поп фестиваліне би мен ән жағынан қатысып, жүлделі орын алдым. Өзімнің негізгі жұмысыма қоса, қазір би студиясында жұмыс істеймін. Заманауи биден өтетін шетелдік шеберлік сабақтарына қатысып, өнерімді шыңдай түссем деймін. Сахнадан актердің өзінің емес, ол сомдайтын образын көресің. Сондай-ақ, өткен тарих пен сол тарихқа қатысы бар. Өмірінің өнері тарихқа айналған жамбыл сияқты тұлғалармен табысасың. Театр өнерінің құдіреті міне осында. Жайлау бар, бұл тауларда шөбі шалғын. Көк май сауы, қыры бәрі балғын. Қызығын сол жайлаудың көрсем десен, шөбіне бауырың төсеп жатып алғын. Қазақ-Корей дипломатиялық қарым-қатынасының 25 жылдығында Корей президенті. Қазақстандықтар Корей халқын ерекше бағалайды. Оларды 4-ші жүз деп атайды деген болатын. Біз бүгін Қазақстандағы Корей диаспорасы жайында баян еттік. Қайта айналып жүздескенше сау болыңыздар.